Орда жоғары колледжі Senior Expert in Service әлемдік сараптама ұйымдастыру мекемесімен екі жақты меморандумға қол қойды. Мұндағы мақсат — шетелдік оқу орындарымен тығыз байланыста жұмыс жасап, білім беру жүйесін әлемдік стандарттық деңгейге көтеру және бәсекеге қабілетті жаңа буын қалыптастыру. Меморандумға сәйкес, шетелдік мамандар өңірімізге келіп, колледж оқытушыларына дәріс беруде. Мәселен, швейцариялық Вальтер Шмуц ақпараттық қауіпсіздік және бағдарламалар қамтамасыз ету мамандықтары бойынша айтса, германиялық маман автокөлік жөндеу саласына қатысты озық тәжірибесімен бөлісті. Айта кету керек, қазіргі күні жастар арасында IT және логистика саласына қызығушылық басым. Орда жоғары колледжінде бұл мамандықтар бойынша 700-ге жуық бала білім алуда. Халықаралық тәжірибе колледж кеңістігінде тақырыбында өткен пресс-конференцияда оқушылар өздерін қызықтырған сауалдарын қойып, шетелдік мамандарымен сұхбаттасты. Материалдық техникалық базаға келетін болатын болсақ, біздер бірнеше кабинеттер жабдықтадық. Мысалы алатын болсақ, кванториум, STEM лаборатория, робототехника, 3D модельдеу және де мехатроника мамандықтары бойынша біздер кабинеттер жабдықтадық. Материалдық техникалық базаны жабдықтап қоймай, өзіміздің оқытушыларымыздың да біліктілігін арттырып жатқан жағдайымыз бар. Бұл саланың мамандарын біздер енді алдағы уақытта осы CAS компаниясы арқылы шетелге оқытып алу жоспарлап отқан жағдайымыз бар.